Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорт тайм хабары және оны ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері қол күрес спортының Алматы облысында негізін қалаған Еділ Рыспаев ағамыз. Еділ ағамыз осы өзінің туған жері Энергия ауылында, өзінің кішкентай ғана алма бағында жаттығу залын жасаған. Жаттығу залы дегенде өзінің қолынан міне барлық бұйымдарды, спорттық бұйымдарын, керек жарақтарды қолынан жасаған және осындай кішкентай жерден Қазақстанның 8 чемпионы шығарған. Қаз өз аузынан естейік, қандай дүниелер бар, балаларды қалай шынықтырады екен, қалай шыңдайды екен. Ассалам алейкум, Еділ аға. Ассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Сізден досында кішкентай ғана, рахмет, кішкентай ғана алма бағынан талай мықтыны шығарыпсыз. Және ең бір қызықтысы осындай өзіңіздің қолыңыздан жасаған дүниелер барлығы осындай. Бәрі өзіміз ауылда болсын. Енді анда яса не жоқ, бәрін қолдан жасап аламыз ғой. Еще қолдан жасағанда да мына жаңдай. Мысалы, мынаның аты қалай аталады? Бұл не үшін? Бұны қол күреске мен ең керегі на тартатын упражнениелер ғой мысалы. Тартқан кезде қолдың күші тартып барып ашу керек. Соның бәріне мынандай тартатын. Бәрін жасақ болғанбыз, оны кис керек, айландыратын керек, бәрін қолдан біз мысалы. Басқа да құралдар бар екен. Бұл не үшін? Түр-түрі бар. Бұл жаңағы білек пен кисқа, саусақтарға ең керек ол саусақ қой. Саусақ. Мынаған жалғадыңыз? Жалғадым. Аха. Мынаған былай орап мынаны айландырып ұстаймыз міне былай. Ал оны жай ұстасаң оңай. Мынаны айландырып ұстап істесең қиын да анау. Саусақ мұны былай істегенде киске. Киспен саусаққа жасалынатын упражнениелер. Бұл енді қол күреске бұл өте керек нәрселер. Бұл өзіңіз ойлап тапқан дүние ғой? Иә, өзіміз осы ауылда жасап алған, ойлап шығарған нелер. Былай басуға болады. Былай басуға болады. Әртүрлі басады. Көрсек бола ма? Көріңіз. Жай осындай тұрған қалыпта тарту оңай дейді, иә? Қазір көрейік. Оңай, олай. Тартсаңыз мысалы. Ал енді былай орасаңыз же басқаша түседі. Орап тартып көрейік мен. Осылай. Орасаңыз же саусаққа қиындау түседі. Өте қиын, иә, міне бұл бір ғана салмақ өзгеріп тұрады ар жақта. Керек жарақ, бірақ көрдіңіздер ме? Еділ ағамыз осы ауылда шәкірттерінің шеберлігін шыңдап арттыру үшін осындай қолдан ойлап табады екен, иә? Өте жақсы. Және жерде салмағын ауыстырасыздар. Салмағын ауысып отырады. Аха. Әркімге әр салмақ келеді ғой. Аха. Әр бала өзінің керек салмағын алып жасайды. Аха. Өте жақсы. Өздеріңіз байқағандарыңыздай, мұндағы спорттық керек жарақтың барлығы қолдан жасалған. Еділ ағамыз қарапайым бөренелер мен комбайнның темірлеріне дейін іске жаратты. Және олары заманауи құрал-жабдықтардың ешбірінен кем емес. Алмалы ауылындағы бапкердің өз әу баста күрес, бокспен айналысыпты. Бірақ елімізге алғаш осы қол күрес спортына келген Владимир Залманович есімді маманмен танысып, тағдыры түбегейлі өзгерген еді. 92 жылы ең бірінші ашылған кезде жаңағы тренеріміз Владимир Залманович деген кісімен жолыққам. Сол кісі жаңағы залға шақырып, мені көріп, кездесіп қалдық, бір амандасып, спортсменсің ба деді. Саусақтарымды өйтіп өлшеді да, залға кеш ертең сөйлесеміз деді. Содан залға барсам бірінші рет көрдім, жай стол тұрған осы қол күрестерді. Сол қолымды көрді да жаңағы. Сол бастағаннан бастап кеттік қой 92-ден. Ол Еуропа біріншілігі ғана емес, әлем Азия чемпионатына да қатысып, ел намысын абыроймен қорғады. Сарығұрлық сайысында екі рет топ жарып, көк туымызды желбіретті. Сол жарыстың барлығында Қазақстан атынан бақ сынаған қарагөз жалғыз мен едім дейді. 95-те чемпионат Еуропаға отбор болып атты бір орыс жігіт. Ақша жинап жүрді да Европаға баратыр, Москваға күресуге бар жатырмын деп ақша жинады. Ақшам жартысын жинап қойдым деп. И сол отбор болған кезде сол орыс менен жеңіл қалата лицензияны мен алып, мен кетіп қалам Европаға. Содан басталды, сол бірінші қазақ болып чемпионат Европаға бардым, Қазақстан атынан. Сол жылдар мен жалғыз болып жүрдім ғой, жалғыз қазақ, жарыстарға барам, жалғыз өзім қазақ. Сон қазіргі оқушыларым айтам, рахат сендер бір-бірің жиналып, ұйымшыл күшті бір-біріңе жаңағындай күш беріп, дух беріп барасыңдар, мен ол кезде жалғыз болатын деймін да. Қол күрес спортынан біраз тәжірибе жинаған соң туған ауылына қайтып шәкірт баулуға бел болған. Сарқан ауданында бірінші болып армрестлингтен команда жасақтағанда біздің кейіпкер. Кішкентай алма бағында дайындаған балалары Азия чемпионатын ұтты. Сол кездерде енді командалар аз болды. Қазақстан өтеді, Астана болады, Өскемен болады, Алматы, содан кейін Тараз болатын, Қаратау. Төрт ақ команда болатын. И Сарқан тауданнан біз баратынбыз Алмалы деген команда болып. Жеке бір ауыл, бір команда. Жеке ауыл бір команда болып, иә. Бір команда кәдімгі состав, командный форма бірінші рет Қазақстанда біз жасатып кейдік қой. А қазір енді дамып алды, форма бар бәрі. Бірақ оны ұмытпай сөйтіп шығып жүрдік. Ауылдың балаларын сөйтіп ол кезде осылай саттан шығардық. Қыста жаңағы мен оқушым отыр. Қыста
бір осындай кішкентай бір бөлмені арендовать етіп, бір времянканы. Ішінде көмір жағамыз. Көмір жағамыз ол кезде свет жоқ, ондай қойшам жағы қойады балалар. Түтін кезекпен от жағады. Жаңа жылда тренировка істеп ататын ғой балалар сол залдың ішінде. Түтін болып кетеді, күйе болып кетеді ана жерлер. От жағады. Штангымыздың бәрі темір ағаштан жасақ қойған штангілер. Сонымен шығып жүрді сол кезде балаларымыз ауылдан. Сол кезде Қазақстанға барамыз. Төрт бала, сегіз бала барды. Төртеу алтын, төртеу күміс алып келді ғой. Сол балалардың жаңағы. Я мына көріп отырғандарыңыз кішкентай саусақпен күрескен ол бекер емес. Ең мықты болу үшін осы кішкентай саусақ керек қол керек. Сол үшін осыдан біз жарыс өткіземіз осылай. Ал бас ай достарға, бас тартыс. Бас, бас, бас. Аха. Бұл енді мысалы мына балаға нагрузка береміз, жабыламыз. Болды, келесі. Тез-тез келетінін. Анан қолын шаршатып құрыққа жіберіп, айланып келіп отырады балалар. Кел сен, келесі. Тез-тез. Иә. Осылай тағы да. Тез. Осылай 10 бала 20 рет келеді осы балаға. Иә, айдосқа ғана. Сөйтіп келесі бала тұрады. Келесі бала тұрады, соған айналады. Келіңдер, айланып келіп отырыңдар. Осылай. Бір-бірін. Иә. Кейін үйткені мына саусақты мықты қылса, олар 4 саусағы мықты ұстап тұрады. Мынау егер ұстаса, мына үшеуі ұстайды. А мына ұстамаса, үшеуі де ашылып кетеді. И қазақтың балалары ауылда жүрген күрек ұстайды, жұмыс жасайды. Сол үшін осы саусақтарына көп көңіл бөлемін мен. Біздің ауылдың өзі несі сол ғой, жарыстарда бәрі хваткасы мен ұстаған несі мен саусақтар ғой осылай. Сол алғашқы кездегі қиындықтарда шыңдалған шәкірттері ел біріншілігінде қарсылас шақ келтірмейтін. Республикалық сайыста 5 түркін топ жарғандары да болды. Қол күрестен Сарханның Алмалы дейтін кішкентай ауылдың атын шығарған сондай спортшының бірі Ерлан Самарханов. Енді жетістікке жеттік енді қолымыздан келгенше. Ол кезде көп шаруа қаражатқа тіреледі, көп жерге бара алмай қалдық. Сол спонсорымыз да осы Еділ ағамыз болды. Өзім бір ауыз шумақ өлең болатын інілерім, менің ізімді басыңдар, әйгілі болып ағаларыңнан асыңдар. Өмірдегі сендер менің тірегім теңіздегі толқындай болып тасыңдар деп айтып аянбай ақ бізді алып баратын жерге қолынан келген алып барды енді. Өз ақшасына. Өз ақшасына, өз қаражатына. Біз күрестірдік енді. Бізден енді мықты-мықты балалар шықты ауылдан. Семейне енді айтып ардагерлер арасына тартып шығарып жүр енді. Қазір айтып спортқа көп көңіл бөліп ақша бөлініп айтып бізден кейінгі жастарға көп жағдай жасалып жатыр енді ақырын-ақырын шығып келе жатыр. Сархандық бапкердің тәлімін алған ең бірінші шәкірттері әлі де талай мықтының шығарына сенімді. Өз ісін сүйетін ұстаздары Қазақстан, Азия және әлем чемпиондарын шығарады деп отыр олар. Айтады ғой әке, адамды адам ғана жеңіп шығар, қазақымды мойнына тақсатым бар, жетерсің әрқашанда арманыңа беріліп жүрегіңмен болсаң құмар деп жүрегіңмен адам өзі соны жақсы көру керек те. Үлкен бір әке спортсмен ағаларымыз айтады ғой, Убай Сарсатиев деген сізді кім жеңеді десе, еркін күресті сізді жеңетін адам бар ма десе, мен жеңетін адам күресті, еркін күресті менен қатты жақсы көру керек дейді де. Сол айтпақшы ол, жеңілмейтін адам жоқ, адам бір нәрсеге ден қойып, соны жақсы көріп, күн-түні ойлаған сол болып жаттығу жасаса алады ғой, армандарына жетеді. Ал енді әбден осы дайындықтың барлығының негізгі жаңағы таразыға тартылатын жері осы мына үстел ғой. Осы үстел ғой. Қол күрес үстелі. Ненің арқасында жеңіске жетуге болады және қандай әдістер бар? Сіз енді бір әдісі бар шығар. Әдістер бар, бірақ енді бәрібір бірінші еңбек еткен арқасында жеңеді ғой, жеңіске жетеді. Екінші өзіміздің тәсілдер жаңа саусақ пен кистер ғой мынау міне. Осы саусақтан мына кішкентай саусақ ең главный. Бұл ашылса нан бәрі ашылып кетеді кезек-кезек. Бұл ашылмаса, бұл өзі кішкене мықты болса, қалғандар өте мықты болады, көрдіңіз бе? Бұл бір-біріне көмектеседі. Основной көп спортсмендердің мына саусақтар көңіл аудармайды да бүйтіп саусағы жай тұрады да осы ашылса қалған ашылып кетеді. Біз бұған қатты көңіл бөлеміз. Үй ұстаған кезде осымен кисті қиындырып былайынан скорсқа жыламыз ғой. Және жарыс барысында ең бастысы жылдамдық па? Жылдамдық. Старт береді гоу дегенде осы саусақпен бүйтіп басып ұрып тартып мынаны кисті алып осыған денеге ұрамыз. Ең бірінші қол мына кисті бұрау керек иә? Иә, кисті осы саусақпен алып басып содан кейін кисті бұраймыз. Сонымен денемен құлау керек. Денемен құлау маңызды. Иә, маңызды ол. Білектің күші емес денемен құлау керек. Өйткені ашылмау керек та.
Еділаға кез келген спортшының оң жамбасынан келетін бір әдісі болады ғой. Сізде бір жеке әдіс бар ма, соның арқасында жеңіске жетіп жүрген? Жеке әдістер бар, аға. Бізмен жаңа сол, біздің ауылдың әдісі кис қой. Кис болғаннан кейін салсақтарына удар береміз ғой. Салсақтарына, короче, лайнан ұстаңыз, салсаққа мына удар берген кезде салсақ ашады. Жоға тарту керек па? Былай итеріп ұстап алдап тұрамыз да, салсағына ұрамыз түге қарай. Сонда бит тұрса саусақ бос тұрады, бит тұрсаң саусақ қатайып тұрады. Бит тұрсаң саусақ бос тұрғанда сүтіне орып саусағын ашамыз. Наумен, құлаймен, саусағын ашып. Осы сақтасында жеңісті кеттіңіз. Иә, осылай. Сархан топырағы талантты спортшыларға кенде болмаған. Әбілсей Тайханов, Аманжол Бұғыбаевтай даңқты палуандар туған жерінің атын әйгіледі. Қазірде дарынды ұлдар жоқ емес. Еділ Рысбаевта сондай мықты жастарды тәрбиелеуге өз үлесін қоспақ ниетте. Сенім артқан шәкіртінің бірі Айдос Жұма келді. Азия чемпионатының күміс жүлдегері де бапкер сенімнен шығуды көздейді. Еділ аға ағайым бар, сол кісі екеміз, осы сатта бастады. Содан ақырындап әкімшіліктің несін берді бір. Екі бөлмелі ғимаратын берді, сол жерде бастады. Сон қазір карантин, әлем чемпионы боламыз бұйыртса. Бұйыртса боламыз ағын. Айдын Есіркеев сархандық бапкердің досы әрі шәкірті. Үйінде жаттығы бақ, Азия біріншілігінде жүлде алған мықты спортшы. Өзі аядай ғана жерде жаттығады. Мұнда да жабдықтың бәрі өз қолынан шыққан. Құралдың бәріне ұлттық өнектер салып қойыпты. Кішкентай ғана зал, мінекейіңіз. Мұнда бәрі де бар, мысалы грушада бар. Разминка, не. Мұнда турниктер де бар. Ең основной турнигі мынау. Три вады. Бұда көп варианттары бар, тартылатын, мысал. Қазір 30 килограмм бізде қол күресте верх дейді. Осыны бұрағанда да байқап бұрап отырмаса, нағана ұстап отырмаса, мына кесті жұлып алып кетеді. Еділ жаңа досым келеді де маған айтады, болды, қырыққа толдық енді, неғып жатырсың ұйықтап, жарысқа шығайық деп, дайындалайық деп. Міне содан бері 7-8 жыл болды. Еділ екеміз қаншама жарыстарға бардық дайындалып. Азиялар, бірнеше азияларға бардым, бірнеше Азия дүркін күміс жүлдегерде болдым, қола жүлдегерде болдым. Таразда кубок Азия болған, ол жерде алтынды да жұлып алдым. Алмалыдағы қол күрес шеберлері бір уақыт өзен жағасына барып шынығады екен. Мұның да өз сыры бар дейді Еділ Амангелдіұлы. Жаттығулары төзімділікке, сіңірге, жарысқа дайындалған кезде міне туған жердің таудың бөктері, өзеннің бойында, таза ауада табиғи жаттығулармен дайындаламыз осындай. Өте пайдалы денсаулыққа. Осындай жерден бұйыртса, ауылдан әлем чемпиондарын шығарсақ па деген арман мақсатымыз бар. Сонан кейін бит көтеріп лақтырып тоқтататын упражнениялар бар. Еділ Рысбаевтың ұлы Омарда әке жолын қуыпты. Арманы әлем чемпионы болу. Мен осы спортты әкемнің арқасында таңдадым. Мен әкемнің ізбасары болғым келді. Әкемнің жетпеген жетістіктеріне жетіп, Қазақстанды ұтып, әлем чемпионы болғым келеді. Еділ Амангелдіұлы 2000 жылдың басында Алмалы ауылында ел біріншілігін өткізіпті. Бұл қол күрес спортынан Қазақстандағы алғашқы ірі жарыс болатын. Сол кезде ауыл әкімі болған Сәдуақас Садықов бұл бәсеке талай жастың спортты сүйуіне себепші болды дейді. Жалпы ауылдастары қол күрес бапкерін үлгі тұтады. Негізі Еділ
мен білгелі 30 жылдың айналасында спортпен шұғылданып келе жатыр. Бұл тек спортпен шұғылданып келе жатқан жоқ, осы ауыл тұрғындарын, жастарды, өзімен қатарлас жігіттерді спортқа деген көз қарасын үлдем өзгертті. Қазіргі заманда айтылып жүрген жаңағы салауатты өмір салты деп айтамыз. Соған байланысты ешқандай жаңағы жаттығусыз, әркім өз бетінше күн көріп жүрген заманда, бір қиыншылық уақыттарда, ел сондай уақыттарда спорттың айналасында жүрді. Енді біздің ауылда осы Алмалы ауылында Қазақстан бойынша чемпионат өткізілді. Осы Еділдің арқасында қол күресінен, сонан кейін геройлық спорттан. Бұл деген сөз Еділ, мен ол кезде селсовете істеймін, Еділдің айтқан шаруасы, аға, мен спорттық ойындарды, спортсмендерді ұйымдастырайын, а сіз қалған организационный вопрос сіздің мойныңызда болсын, деп осындай бір жарыс ұйымдастыруға біз белді байладық. Еділ Рыспаевтың қарындасы Гүлбахарда қол күреспен айналысыпты. Кәсіби түрде шұғылданбаса да, ауыл аудандық жарыстарда үздік болған. Айтуынша, бұл спорттың пайдасы кейін өнер жолында да септігін тигізген екен. Мен енді спортсменнің қарындасы болғаннан кейін, жас кезімізден, мектептегі кезімізден бастап қол күрестік бірге. Балалармен күресіп, ұлдарды жеңіп кетіп, сондай қызық оқиғалар көп болған. Бірақ енді өсе келе өнер жолын таңдадым, бірақ енді бұл спорттың да пайдасы маған тиіп жатты. Өйткені жаңағы РЦК-ға мен бірінші курсқа түскен кезде, жаңағы циркач бір қыз болған екен. Ол 3 жыл бойы бәрін жеңіп, ешкімнен жеңілмеге жатқан ғой. Сол қызды мен жеңіп кеткен кезде қол күрестен бәрі таңғалып, группаластарым таңғалып, сондай бір қызықты оқиға болған. Еділ Амангелдіұлы ауыл балаларына үнемі ақыл кеңесін айтып жүреді. Жастарға әйгілі спортшылардың өмірі мен ерлігі жайында баяндайды. Алдыларына нақты мақсат қоюды үйретеді. Аллаһтың қалауымен осындай жеріміз бар, табиғатымыз бар, суымыз бар. Осындай жақсы жерден шыққан үлкен ағаларымыз бар. Әбілсейт Айқанов, Аманжол Бұғыбаев, Жақшыл Көрпебаев деген ағаларымыз сияқты әлем чемпиондар шыққан ауыл бұл Алмалы деген. Осы жерден бұйырса солай әлем чемпионы болып шығу үшін не істеу керек? Еңбегі дайындалсаңдар, осы жерден сендер де шығасыңдар әлем чемпионы болып, тарихқа кіресіңдер кейін, үлкен азамат боласыңдар, ауылдарыңа кеп көмектесесіңдер осылай. Үлкен жігіт боласыңдар, туған жерлерің мақты жұмыс жасайсыңдар, осындай спортсмен боласыңдар, атақты олимпиаданы ұтасыңдар. Еділ Рыспаев әлем чемпионын тәрбиелеп шығарамын дейді. Қазір сол мақсаттарына жету жолында жаттығып жатыр. Қазақтың білек күшін әлемге паш етпек ойда жүрген жерлестерімізге тек сәттілік тілейміз.